101-ші атқыштар бригадасы көшесінің бұл бөлігінің жібі түзу жүндеу көрмегеніне 10 жылдан асты. Шұрық тесік болған асфальт ара тұра жамалатын. Жол бойындағы жиектастар мүжіліп біткен. Биыл жеңістің 70 жылдығына орай көшені күрделі жүндеу керек деп шешілді. Бұған бюджеттен 100 миллион теңге бөлінді. Құрылыс жұмыстары кеш болса да күзде басталмақ. 42 айының 20-сына таман 101-ші атқыштар бригадасының, яғни Ағайын Жұбановтар көшесінен Әбілқайыр хан даңғылына дейін жөндеу жұмыстарын жүргізу жоспарлануда. Аталмыш жұмыс жобада, яғни асфальт жамылғысын толығымен алмастыру, жаяу жүргінші жолдарына брусчаткіден жаяу жүргінші жолдарын салу жұмыстары және сонымен қоса граниттік жиек тастарды орнату жұмыстары қарастырылған болатын. Асфальтты салып, кейін жерді қайта қазбау үшін аумақты алдымен жылу желілері ауыстырылады. Алаңдайтыны жоқ, құбырлар жылу маусымы басталғанша дайын болады, дейді әкімдік өкілі. Ал көшенің жолын асфальттау, жаяу жүргіншілер жолдарын салу, жиек тастарды орнату секілді жұмыстар келесі жылға қалып тұр. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.